Ассаламағалейкум, құрметті көрермендерім, қалайсыңдар, амансыздар ма? Мінеки менде осындай жұмыс жүріп отыр, жайлап. Мына өткенде блок питаниялардан шыққан мыстарды тазалап жатырмын. Канцелярский пышақ сау болсын, және мынандай бір перчатка сау болсын, осылай қылып тазалай береміз да, мінеки. Бірақ оны ден мен осыны айтпайым деп, мен басқа жайлы тақырып негізінде басқа тазалау мәселе емес. Негізінде осылай осы проводтарды отқа лақтырып өтіп жүруге болады, тез-тез. Бірақ енді мен міне жұмыстарым балконда жүреді менде всегда. И то уақыт бар кезде, демалысты кезінде, сосын кешке қарата мына перчатка әдейі нетедім, чтобы мына жарта береді да, пышақ неткен кезде тие береді. Мына кішкене болса да защита пышақтан. Бірақ енді айтқандай мәселе тазалау емес, мәселе мінеки. Мынау якорь өткенде мәселе мінеки, мына жерде жатыр міне. Магнит. Сымдарды көрсетейін деп, мінеки мысалы. Мынау мыс қой. Мыс, иә? Енді не істейміз? Көрдіңіз ба? Магнитке жабысып тұр ғой. В общем, осындай кезде обязательно магнит керек. Мен мына мыстарды неше жылдан бері жинап отырмын. Уже үйрендік, ондай обманчивый, ненормальный мыстар бар екеніне. Ненормальный мыс. Мінеки, мынау нормальный. Көрдіңіз, жабыспайды. Міне мысалы мыстар. Көрдіңіз? Вроде мыс деп ойлайсың ғой. Бірақ әнеки. Көрдіңіз, магнитке жабыстыр. Ненормальный мыстар, в общем. Прямой мусорға кететін. Мен мынаны тазаладым, әдейі. Сендерге көрсетейінші деп, менің құрметті көрермендеріме. Әйтеуір осыған міне алдап қалмаңдар. Магнит постоянно болу керек қолыңызда. Бұл керек құрал өте бізге. Міне көрдіңіз ба? Ненормальный мыстар енді мына. Жабысып тұр мінеки. Осындай мыстар қайда кетеді? Дұрыс, мусорға кетеді. Мауда мусорға кетеді мінеки. Ал мінеки, мынау нормальный мыс міне. Жабыспайды. Көрдіңіз? Мынау жаңағыдай мінеки ақ мыстар. Жайлап мына блок питания мыстарын тазалап отырмын ғой. Отырып. Асықпай. Міне, көрдіңіз? Мінеки жабысып тұр. Так. Міне. Мынау бәрі магнитный мыс болып тұр ғой. Мынау да сондай мінеки. В общем, мына провод солаймен мусорға кетеді. Қалғандарын тексерейік ал. Мінеки. Көрдіңіз? Мынау да жабысып тұр. Так что біздер бұйырса, мауда бұйырса мусорға кетеді. Көрдіңіз? Жабысып тұр. Кетті. Так, мынау не? Мынау да сондай мінеки. Міне, көрдіңіз? Әдемі жабысып тұр. Мына жақ нормальный. Жоқ, ода сондай болып тұр. Кетті мусорға. Мынаны көрейік. Мыналар нормальный. Мыналар нормальный болып тұр. Мыналар шу. Мыналар нормальный. Так. В общем, мына заттар бәрі мусорға кетеді. Обманчивый мыстар екен мынау деген. Ненормальный. Ненормальный мыс. Мінеки, осындай заттарға алданып қалмаңдар, құрметті көрермендерім. Магнит қолыңызда постоянно болу керек. Ал мынау енді жайлап
тазаланып келе жатқан мыстарымыз, олар деңізі бәрі ақ мыс, но все равно. Мынау 5 блок питаниядан шығып жатқан мыстар пока что, бәрі осындай ақ мыс. Оларды қабылдайды, оларда сол алу бағасы 3200. Қазір қандай баға болып тұр, дәл сол бағамен қабылдайды. Так, мыналар енді нормальный мыстар, жаңа айтқан. Нормальный мыс, мыналарда нормальный болып шықты. Ал, мінекей ерінбей жайлап канцелярский пышақтың күшімен осындай мінекей рызықтарды тауып жатырмыз. Ода бір еңбек, ода бір просто так емес, құрметті көрермендер. Әйтеуір мына мыспен айналысқан адамдар біледі ғой. Негізі мынаның ең мықты емі от қой. Да, мына сымдарды отқа тастап 20 минутта бәрін шығара салатын да дайын мыстарды. Но бірақ біздер енді балконда мінекей істеп жайлап уақыт бар кезде осыны жұмысымызды істей береміз. Вот. Ал видео пайдалы болса, видеоны лайкпен бағалып кетейік, құрметті көрермендерім. Әйтеуір нормальный, ненормальный мыстар болады екен. Өтірік мыстар дейді. Жайлап әйтеуір мыстарымыз жиналып жатыр, Аллаға шүкір. Алла берекесін берсін. Ал мыналар бәрін енді мусорға тастаймыз. Магнит сау болсын. Опа. Құрметті көрермендер, назарларыңызға рахмет!